тиыннан сомның құралатын сияқты білімде оқығанның түйірлерінен құралады. Кітапсыз адам өмірі бос. Кітап біздің де досымыз ғана емес, сонымен бірге біздің тұрақты мәңгілік серігіміз де. Жақсы кітаптар оқу өткен замандардың ең жақсы адамдарымен әңгімелесу деген сөз. Онда да әлгі адамдар бізге өзің тек қана ең жақсы ойларын айтып беретін әңгімелесу. Қайсы бір жақсы кітапты оқып шығып, өз өмірінің жаңа дәуірін ашқан адамдар қаншама? Мен өз бойымдағы барлық жақсылығым үшін кітапқа борыштымын. Ештеңе оқымаған адам ештеңе ойланбайды. Кітап заманалар толқынында тербетіліп, үстіндегі қымбат қазынасын ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп келе жатқан ой кемесі. Кітап асып таспайтын адал досымыз. Кітапсыз үй терезесіз бөлме. Кітап ақылға қуат беретін құрал. Кітап дегеніміз қоғам. Жақсы кітап, жақсы қоғам тәрізді сезім мен санаңды нұрландырады, көркейтеді. Сен қай кітапты оқығаныңды айтшы, мен сені кім екеніңді айтамын. Ойланбай оқу шайнамай жұтқанмен бірдей. Кітапты мөлшерлеп оқып, өлшеммен үйреніңдер, көбірек толғаныңдар. Ұстаздардан да, кітаптардан да қажеттісі мен қалағандарыңда ғана ала біліңдер. Кітаптар кәріліктің ең жақсы достары, сонымен бірге жастықтың ең жақсы жетекшілері де. Мен барша оқыған кітаптарымнан үзінділер жазып алып, жол жөнекей қағазға ой толғауларымды түсіріп отыруға әдеттендім. Оқудың үш түрі бар. Біріншісі оқыса да түсінбеу, екіншісі оқу әрі түсіну, үшіншісі оқу және тіпті жазылмағанның өзін түсіну. Оқу оқығанды өмірге қолдану деген сөз.